Тозақ отынан құтылуға жеткілікті болған дұға. Абу Бәкір, оған Алла разы болсын, Алла елшісінен, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, таңертең және кешке айтып жүретін дұға үйретуін сұрағанда, осы дұғаны айтқан екен. Таңертең: اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. Аудармасы: Я Алла, осы таңда мен өзіңді және аршыңды көтеріп тұрушыларды, періштелеріңді және бүкіл жаратылыстарыңды, ақиқатында сен Алла, сенен басқа құлшылыққа лайықты құдай жоқ, сен жалғыз, сенің серігің жоқ екеніне әрі шын мәнінде Мұхаммед сенің құлың әрі елшің екендігіне куә етемін. Кешке: اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. Аудармасы: Я Алла, осы кеште мен өзіңді және аршыңды көтеріп тұрушыларды, періштелеріңді және бүкіл жаратылыстарыңды, ақиқатында сен Алла, сенен басқа құлшылыққа лайықты құдай жоқ, сен жалғызсың, сенің серігің жоқ екеніне әрі шын мәнінде Мұхаммед сенің құлың әрі елшің екендігіне куә етемін. Бұл сөздерді төрт рет айту керек. Кімде кім бұны таңертең және кешке істесе, Алла оны тозақ отынан құтқарады. Тирмизи. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. Аудармасы: Я Алла, тәнімді сау саламат ет. Я Алла, құлағымды сау саламат ет. Я Алла, жанарымды сау саламат ет. Сенен басқа құлшылыққа лайықты құдай жоқ. Я Алла, мен күпірлік пен пақырлықтан өзіңе сыйынамын, сондай-ақ қабір азабынан өзіңе сыйынамын. Сенен басқа құлшылыққа лайықты құдай жоқ. Бұл сөздерді үш реттен айту керек.